Ал солтүстік Қазақстан облысы орақ науқанын аяқтады. Биыл теріскейлік дихандар 5,6 миллион тонна астық жинап, былтырғы рекордты жаңартты. Бұл республикалық көрсеткіштің 30%. Жиналған дәнді дақылдардың бәрі құрғақ, сондықтан да оны кептір жұмыстарына шығындалған жоқ бізді дихандар. Бір ғана шағалы агросеріктестігі 22 мың гектар жерден 13 мың тонна бидай жинап, қамбаға өткізді. 3 мың тонна астықты Бельгия мемлекетіне жөнелтпек. Қартқорлықтың басқа да елдермен келісім жасалып жатыр. Биылғы өнім өте құрғақ келді. Сондықтан мынау кептіру жұмыстарына көп аса шығынданған жоқпыз. Тазалаудан кейін сразу қоймаға кіргізіп жинап алдық. Рапсты 15 центнерден айналды, орамға чечевицаны 14 центнерден шығып жатыр. Бидай 25-ке барып қалды орташа. Енді зығырдың өзінің өнімділігі де сол шама 10 центнерден айналды. Жалпы биыл теріскейлік диқандар 4 миллион 222 мың гектарға дән сепкен, оның 3 миллион гектары астық, қалғаны майлы дақылдар. Орақ науқанын аяқтаған аграрийлер былтырғы рекордты қайта жаңартып 5 миллион 600 мың тонна бидай жинады. Астықтың өнімділігі гектарынан 18,2 центнерден. Бұл жақсы көрсеткіштерге біз мемлекет тарапынан берілген көмек арқылы жетіп отырмыз. Астық әлі сатылмайды. Бағасы 40 мың теңге, 38 мың теңгеге дейін түсіп отыр. Оны кішкене сәл шыдау керек. Біз май дақылдарын сатып, берешектерден құтылып, содан кейін ғана астықты сатуға болатын шығар деп ойлаймыз. Нарықта майлы дақылдардың бағасы бидайға қарағанда 3 есе қымбат. Сондықтан да шаруалар алдағы жылы майлы дақылдар алқабын 1 миллион гектарға дейін ұлғайтуды жоспарлап отыр. Рекордтық көрсеткіште астық алып, етек жеңін жинаған диқандар көктемгі егіс жұмыстарына дайындықты бастап кетті. Қазіргі таңда көзге сүрлеу жұмыстарының 80% орындалды. Мамандардың айтуынша, келесі жылы топыраққа 100 мың тоннадан астам минералды тыңайтқыш салып, егіс көлемін ұлғайтуды көздеп отыр. Солтүстік Қазақстан облысынан Самат Сапаралы, Қуаныш Қазбеков, Қазақстан ұлттық телеарнасы.